Исәмісіз, Иоанн ғасар эфирында одымнар уақыты жетті. Студия Сәрия Хабибуллина. Бүгін біздің программада. Әйткен сөз, отқан оқ. Без вашего вмешательства эта тема, наверное, не решится. Ил премьеры ауыл жетіштірушілеріне юғалған үмітіні қойтара алыр ма? Таныш мағанлықтан таныштық заманы ұзған. Неге яшілер қомыт керге ашықмай, кедіртушісін табу үшін нешлерге? Принцесса болса, оның білен ғайлені қырға болмастыр. Яқшыларын электрип кіне баралар қызлар. Қолқына мұң бүлег етуші. Илхам Шакиров яулаған үрлер неге жинер болмай, хам гармонны сәхнеде соқлар үшін ол ненде одымға бара. Халқыбызның мұңын ұнытмасын, шул вақытта миллет ешен. Ил жетекшілігіне хабар етілген қорар қабыл үйтіні күтәріге қолан. Сүт сатып алу бәйлерінің шуы қазір ең юғары дәрежеде контролге алынар деп үмітленесі. Жетіштірушілерінің ғызырын иқтисадшыларының Зоран Дмитрий Медведевқа Рустам Миннеханов жеткерді. Сочида ұзушы инвестиция форумында. Ауыл иқтисадына 400 миллион сомлық зиян. Бәйе кеме бірінші шыратта ғады жетіштірушіге шул хаққа түшешек. Бұл бір айға ауыл қожалығы министрлігі есепленген зиян көлемі. Илге құры сүт кірту кімге пайдалысың? Базар иқтисадына қол сылтап көз юму түгіл ме бұл? Бәйе түшу физикадағы бір-бір орта тұташтырылған йоқтырту лампылары кібік. Бірсі сүнсе, икіншісінде тұрташақ. Борш саны кемі, кірім юғалу, әйелда язғы қырышлары. Ол ізіліклікіне Лейсен Сабирова үйренді. Күні сынайу білен ауыл қызметшілерінің машақатлары орта хұжалықта яңадан тұрмыш башлана. Бір башта ашлық әзірлеселер, икіншісінде техниканы көйлілер. Паркта бүгін темір һәм майысы қияш көтерілген сайын мұнда үш күз улана. Февраль ұртасы ғына болса да бар да ремонтта. Язғыш тәбетінде үшемеші алмайын, сами сеші уақытында үшемесіндері ұлақтарымын өлбетінде. Біздің дегеріміз сегенші мартта бүтін тракторларға техник қарап өткерілі, соңынши бүтін тракторларын әзірліп, әзірліксіз ғына бастырға деген есепте тұрамыз. Техниканы ертерек ремонтлап қойу, хұжалыққа файдағына язғы күрішлер яқынлашқан сайын запас жәсләрі де бір ярым тапқырға қиметләне. Қорт от буразланы бұзмаса да, ескі тракторның үшіне тұқтатуы ихтимал. Сынғыйларда хұжалықларының техниканы яңарту мүмкенлігі 2 тапқыр кеймеді. Узған ел 40-60 республиканың лизинг программасы да тігәләнді. Ол 3 жылға есепленген еді. Дәулет субсидиялары ярдәмінде 3000 түрлі техника сатып алынды. 16-шы елда біздің комбайн қойтты, Акрос 380 комбайны. Техникаларын яңартмайшағына, ескі техникаға қорап, бүгінгі сүгінде әшіліп болмай. Язғы қырышлары бұл 20 миллиард сумға түшешек. Ең қиметлісі ғошлама хәм яғулық. Елдағы шәмет Таев білен Татнефтка. Тошлама ясарлар дейм. Наличі наших нефтеперерабатывающих мощностей позволяет нам качественным, необходимо объеме обеспечивать наших селян горюче-смазочным материалом. Финанс хәліні ашлық білен сет бәйлерінің түбен болуы да қотлауландыра. Бар қожалықлар да бұрышсыз ішілей алмайшақ. Онда ішіраққа банклар 5%-лы кредит тәкдім етеп, ұқытырға да әзір. В этом году мы направить не меньшую сумму, чем в прошлом году. Язғы қырышлеріне 7 миллиард сум юнелдірілге есептейбіз. Олдағы еллардан ойырмалы боларақ, бұл реестеріне ауыл қожалығы министерлігі росылай. Ердемсіз болмай, бюджеттан 1 миллиард сум істейшеклер. Бір үліші гектар сайын беріле тұрған ердем аша, бір үліші сет субсидиялар аша. Сет ақшалары язға бәлкі енеден артыр деген үміт оянды бұл атнада. Мәселе ил премьер-министеріне барып жетті. Ауыл қожалығы коллегиясы уақытында юлланған ғызырны Рустам Миннеханов жеткірді. Молокомбинаты купили сухое молоко. Восстанавливает молоко, производит продукцию. А из сухого молока какая продукция и какое здоровье наших граждан? Вот поэтому без вашего вмешательства эта тема, наверное, не решится. Если мы будем способствовать запуску вот сухого молока и производству из него продукции, то это обернется серьезными потерями. Мы должны думать о наших гражданах. Действительно, если мы, по сути, блокируем поставки нормального молока и открываем рынок для сухого молока, значит, только ради соблюдения экономических принципов, то нафиг нам такие принципы нужны? Надо просто подумать, каким образом из этого выйти. Республикада президент яңа бұрышқа үйді сетіне шетке шығармайша, бірінші шыратта өз комбинатларымыздың көәтін арттыруға ішкәртушілер мұға әзірләне. Перерабатываем 100 тонн сырья в сутки. Тәулігіне 100 тонны шимал ішкәртәбіз, іш базарға бәйлі. Июль-август айларына ішкәрту көлемін 150 тоннаға жеткерерге, әйел ақырына шаллы комбинаты
тулы кешене шли башлар деп планлаштырабыз. Ел ахырына СЦО күлемін 2 миллион тоннаға жеткіру бұрышы тұра. Мензеле, Орша, Камытамағы, Тукай районарына айрушы анықлавышларға керек болашақ. Олар ұзған ел сауым күлемін кеметті. Бұшылық районарда тірлік башы кеме білен де бейлі. Ола бұға әлмәд бігілме шәксі хұжалықлары да сыйыр асырау білен қызықсынмай башлауған. Оларда 100 шәксі хұжалыққа небары 5 сыйыр тұры келе. Республика бойынша бұл көрсеткіш 21. Президент район башлықларын оя көре бастыра. Бірінші мәртебе шулай етіп бастырсалар, біраз фикірлеріңіз өзгерер, біраз фирмаларға йолда тұрыңыз қайбір шақта. Ауыл хужалығында тулай продуктының яртысын небары 10 районда мейді. Бұл уақытта қолғанлары не ішлі? Оларға қазір өз іш нәтижелерін анализларға керек болашақ. Кама Тамағы, Шермішен, Менделеевскіда кірімнәрі шығымдарын қопламы дейерлік. Годами мы с вами вместе томчимся, тем более я тоже не первый год работаю министром. Біз йыллар дауамында бір орында топтанамыз. Бірінші йыл ғана министр болып ішлеуім түгел. Ментимир Шарипович та Рүстем Нұрғалиевич алдында да ұялам. Әсіз коллегаларға ұят түгел ме? Білгішілер 2018 жылына ауыл хұжалығында нәтижелік бойынша тағында ауыррақ болашақ деп фаразлы. Әмі бұ тармақта шләушілер күтілмәген сыналарға иленген. Үш білікті түгіл, тілікті болуын тәжірибе көрсетті. Александр Сабирова, Рәмзіл Гарипов, Даниил Филатов, Яң ғасыр каналы. Бұл атна Татарстанның монополия қоршы күреш идересі сүт бейелері түшінің тағын бір себебін текшіре башлады. Трейдерлар, яғни жиуші орадаршылар, олдан келешіп сүтке түбен бейе қойған болырға мүмкін деп шекілене білгішілер. Есімлікке зұр күлемді сүт зеушілер үлеккен. Уфа сүт бейесінің ұзған ел білен шауаштырғанда 6 сумға қадар чуын ашықлы. Бұл күндешілік турындағы законны бұзудилер идереді. Кіші именлігінің де қорқыныш астында болуын көрсетті бұл атна. Арша районының Қозанбаш ауылы мектебінде оқушылар норовирус білен зарарланып, ағуланды хәм хастаханаға ләкті. Зиян көрушілер саны 41-ге жетті. Қазір оларды ауланып, үйлеріне қайтарылған сәлеметтіктеріне қорқыныш янамай. Бір мұхим мәліметке ықтибар етік. Текшірушілер мектеп территориясында ярақлық уақыты шыққан продукция қаптарына юлыға. Әлбетте бұл яңалық түгел, чөнки мұға қадар да Роспотребнадзор білен прокуратура текшіргенде қайбір мектептерде мұндай хилафлықлар бола иде. Балалар учреждениеларын азық-түлікпен білен кім тәмин ете? Жауаплыш, кімге ашанып тапшырыла, тендерді бейет шырту, сифатқа тәсір ясы оламы, Гүзел Әлімова шылқақта. Менің қолымда документім бар, бұл демек біздің поварның аңлатмасы. 9 күні іштен соң ол өзінің территориясында болған қағазларыны, шөплеріні 150 литрлі темір бөшкіға апшығып яққан. Яққанлар әмі яны бітмеген, әқаплар қан пакетларда озық тіліктің яраклылық уақыты көрсетілген. Сүт ризығын 1 февральға қадар қолданырға яраған, әсасискаларын есе бір ой электошларға тиіш болғанлар. Көкей қам ит ризықлары бойынша бұғын күнде біздің торговдың профтерін тағдем ете, аның мұнан Меркурий системасынан күйген бет справкалары бар, аларының бүтін сенді сұрақлары бар. Тендерді женгінші ешманы зләп складларға ел олабыз, әмі камераны көруге ішікке езақ солына, жетекшілікні де тезгіне тұтам деймі. Оршадағы Сібір тракта 16-ші ерт. Бірде Айракс деген сәуде ерті орнашқан. Қайбір мәлімметлерге қарағанда ол Префтрейд білен бір ұйышма, ләкин мұнда да бүгін кіші жоқ, ішік бекле. Шулайда бір-бірсі білен бейлі предприятияларының ішшенлігіне біраз ашықлық кірті алдық. Бұлаға кірге ярамай, идется следствие. Олар бит ашық. 14 февральда Республика текшіру комитеті Қозанбаш мәктебін озық тілік білен тәпмен түші предприятия жетекшісін тұтқарлады. Тек ұзаққа түгіл. В настоящее время к уголовной ответственности привлекается. Қазір мәктебін озық тілік білен тәпмен түші предприятия жетекшісі жинаят жауаплылығына тартыла. 2 күннен ол үйіне шығарылды. Текшіру іші давам етті. Мәктеп территориясында яндырылған қаплар бойынша детальлар үйренілді. Үстеме экспертизалар өткерілді. Бұл ұйышма Орша Ешіл өзен хостаханаларын дәрвишлер вистәсі интернатында озық тілік білен тәпмен еткенлігі белгілі. Тәлінкедегі ризықны бір-бір артлы контейнерға бұшаталар салқын, хәм бігік тәмлі болмаған бұтқа. Нәтижеде балалар не аш, не тоқ түгіл. Түбен қамыда да аш аудан зырланалар. Сегодня, например, мне как бы не очень все нравится, поэтому и полная тарелка еды остается. Вчера нам дали зеленые котлеты и все, а так нормально. Түбен Кама шәһәре һәм районнары хәзер Казандағы кебек үк азык-төлек һәм социаль туклану департаменты тәэмин итә. Алар башка вак оешмалар кебек үк тендерда катнаша. Хәзер бу учреждение карамагында республика буенча 900 ләп объект, шуның 220-сы мәктәпләр. Күбесенә ярым фабрикатлар җибәрәләр. Шуңа технология сакланса да кеше факторы бар диләр. Полуфабрикат один, замороженные пельмени. Мене тондырылған пельменнігіне алық, аны біттірліше әзірләп бұла. Пішіріп жеткірмәскәді мүмкіннер, изреп таралып бітуде бар. Шында юқ хәл макарон біленді.
Ярым фабрикатлардан қола товарларыны районда тендерда жинген ұйышмаларда кірте. Әйтек, өзімізде өстірілген ешілшені. Балларыны тоқландыру үшін азық кіртуші ұйышмалар ішінде нинди хилафлықлар бұла. Бұ сұрауны біз прокуратураға да юлладық. Олар райондарда сыңғы 3 жылда болған шундай шиқаетлеріні барлай. Ризық сифатына дәғвалар оз түгілігін пайыл идаволин мобил қушымтасы да көрсете. Бұ оқу елындағына да мында 4500 мережағат болған ертісі шиқает. Даже чай черный, остаточный срок не менее 10 месяцев. Дәулет заказлары бойынша агентлық жетекшісі азық тілікке қората болған тәләплеріні аңлата. Тендерда қатнашушылар шуларының барсында өтерге тиеш. Арзан деп сипатсызны кіртірге ярамай. Сырға болған тәләплеріні қарайық. Остаточный срок годности не менее 20 суток. То есть завхоз, получая продукт, срок годности. Есть ли 20 суток с сегодняшнего дня? Нет? Беклянь. Назад в беклянь. Демек, жауаплылық мектеплерінің хужалық мадирлерінде де. Мегариф учрежденияларын хазір негізде республика ешмалары озықтылік білен тәтмените. 90%-тан ортығырағын. Тендерда көбірек олар қотнашам. Тагрыз, конечно, там Удмуртия. Им ближе вести. Әгіржеде Удмуртия, Баулада, Оренбург, Нұрлатта, Самара предприятиелері бар. Тек оз көлемді, шынке оларға кетірілге яқын. Бейеге бейтолда иғынты ясай. Хазір мәғариф учрежденияларын озық тілік білен тәтмените үшін тендерні дәулет заказлары агентлығы да комитетті районларының өзлерінде орындарда да өткерелер. Тек кем ұйыштырса да тәләп бір. 44-ші федераль законға бойсыналар. Победитель определяется только снижением цены. Жеңуші бәйе түшіліп кіна ашықлана кімнің орзанырақ шының білен келіш өтізелер. Хазір озық тілік білен тәтмените үшілерге қората яңа тәләпілер де бар. Заявкада акт һәм үтелген контрактлар хақында мәғлүмәт болырға тиеш. Сифатсыз товар белән эш йөртмәгәннәр мә шуннан күренә. Узған елінің ғынварында Роспотребнадзор 655 мәктепіне текшіре қағиде бұзу шырақлары көп бола. 11 мәктепке азық тілік документларсыз кетірілі, әдүртісінде вақытында кетірмейлер. Прокуратурда қызықлы фактларға юлыға. Балалар үшін ашымылықлар базардан документсіз ғына сатып алынған фактларда болды. Бір ашқарында текшірушілеріні шабышып-шабышып тарақынларды қаршы алды. Әлерден сұң дәулет советі депутатлары республик мәктеплерінде болды. Тіп мәселе, балалар, ата-аналар, оқытушылар білен оралашып, ризық сифатына бәйе беру. Ол шақты Рестем Миниханов балаларыны ашату, әр район башлығының намус мәселесі деген еді. Енді бұ оқу елінде күзетшілік органы тағын 104 мәктепіне 141 бақшаны текшіре. Мұнан тыш олар азық-түлік білен тәтмин етуші 12 ұйышмаға келе. Бұзық һәм шикілі ризықлар уақыты шыққан қопларға юлығалар. Ашадағы хәлдерден соң республик райондарындағы ашханаларына қабат текшірелер. Нәтижесі соңырақ. Гүзел Әлімова, Ренат Сафин, Игорь Романов, Яңа ғасыр каналы. Қазір атаның башқа яңалықларына қысқаша көзету МММ+. Рустам Минханов бұл атнада Шестай районы оңышлары білен көргәзмеде танышып, бұрышлар хақында сессия отырышында хабар етті. Шестайға социал-иқтисады өсеш территориясы статусы беру мүхим оқағаларының бірсі болған. Әмі Рустам Минханов ескерткенше тынышланырға ярамай, сәуде сәнәғат майданшықларын арттыру зарур. Тілегім болса, шетлерге мүмкіндіктер бар. И есть у вас опыт этот, есть история ваша. Ментемір Шаймиев Қазан Кремлінде Хәрешілер китабының 8-ші томын топшыру тантанасында қатнашты. 8 ел ішінде басмада 74 мың есім тіркелді. Бұл Татарстанда ешаушілер Россияның 40 түбегі һәм Германия, Италия гражданлары. 8-ші томға тоған 6 мың кіші есім үстелді. Наша деятельность должна давать сигнал всему российскому обществу, что надо заниматься нашим историческим наследием. Фәрит Мұхаммедшин Туқай районында бір агрофирманың ұрлық заводы шенігі білен тонышты. Предприятиеге ауыл хужалығы қызметкәрі Юлдыз Курмашев ісімін берділер. Парламент рейсі Туқай районы советі сессиясында да қотнашты. Ауыл хужалығы тормағында шлевішілер республикада ең юғары қызмет қоқалады белгілі бұттілер. Әміне 22 мүмін ортық үртқа газ кірту бұрышы тұра әлі. Яңа поселклар өсіп келе, онда канализация жоқ. У товар енді суы жоқ дегендей, газы жоқ. Олар республика ердемі білен шіленірге тиешті бөлем мен. Алексей Песошин отна ортасында коллективқа Татарстанның сәлеметлік соқлы тормағындағы яңа министріні тәғдім етті. Ғадел Вафин өз тілегі білен кенефейін бұшатты. Илсур Мершин Байевай урамындағы 161-163 үртларда ешөшілер білен көрішті. Ешік алдында орнашқан канализация насос станциясының түсік бұлма орқасында территорияда ношар истарала екен. Отнаның башқа яңалықларына яңа мәғіне үстіп, Қодақ сәхифесі сөз Данил Сафаровқа. Исәнмесіз.
Чечняда биткоиннан халальмы юк мейкенен аңлау үшін бір түркім ғалимнәріні жиғаннар. Биткоин ол блокчейн технологиясы білен үшләуші криптовалюта. Бұл сөзлеріні аңламасағыз, барып шейшіп келігіз. Бірні юғалтмай шақсыз. Шынки бұл ақшаларының нешік үшләуін қатты иқтисатшыларды аңламай бұғай. Самый большой рынок в криптомере. Больно умные все стали. Мұңаршы қайбір ислам иллерінде, мәселен Мисырда, криптовалюталарыны хәрәм деп тапқаннар еді. Бұл турада мақсус фәтвада шығарғаннар. Чечня башлығы Рамзан Қадыров исе бұл қарар хәр илде түрлі болырға мүмкін деп санай. Иқтисади хәлге қарап, криптовалюта бір илде хәрәм, бір илде хәләл бола алады. Чечня ғалимнәрі әлігі түгел фикергә килмәгәннәр. Хәләл йомырқа, хәләл сабын, хәләл банк күргәнем бар иде. Хәзер менә хәләл биткоинда булып куймагай. Торговать будем, используя инсайдерскую информацию и мой инвесторский опыт. Ақша темасын дәвам итеп. Алтайда яшаучы бір абзыйның хәлләре турында комедия ішіріп болар еді. Бір заман өзінің есім фамилиясын ол суд приставларының бұрышлылары есімлігін де көре. Нәрсе екен бұл деп түшіне тұрғаш, абзыйның салым қызметіне бір тиын әжәті болуы ашықлана. Бір сум түгіл, ә, бір тиын. Абзый кибетке кіріп, 50 сумын вақлатмақшы бола. Әмма кассир қыз бір тиынны енді көптен көргеніміз жоқ деп аңа 5 тиын бере. 15 тиын да 15 тиын. Ола, 25 тиын. Шул 5 тиынның ұшына қысып, абзый суд приставларына бара. Әмма тегілер ақшаны алмай. Біріншіден 4 тиынзда шығыз ек дейлер. Екіншіден налечкі қабыл етерге қанун рұқсат етмейділер. Ақыр шекте абзый банққа барып 1 тиынын түлей. Әмма 25 сум комиссия білен. Міне шунды мажара. Салым қызметінің әжірі 1 тиын. Абзый көп мұвақытын юғалтты, ә банк 25 сумға байып қалды. Аның қарауы барда қанун бойынша, барда тәртіп. Да здравствует наш суд! Самый гуманный суд в мире! Бұл салқында қайбір қожалары үтлеріне тұн кедіртіп ерей. Әлбәтті мұндай бәқіт ауыл ақбайларына ләтмей, көбірек ғламур шәхір майларығына шулай қылана. Қадақны мәзәк бір видео білен тәмамысын келі. Нью-Йоркта 142-ші тапқыр үтлер көргәзмәсі ұзған. Анда 4 тәпелі конкурсантлар өз тышқы қияфәтлерін һәм сәләтлерін күрсәте. Бүтін иқтибар итлерді. Әбет итлеріні кім шундай талантлы етіп тәрбиелі? Әлбәттә хужалары. Алар исә һәр вақыт иқтибардан шиттә қала. Бұл ғәділсізлікні хәл итәргә монтажерлар алынған. Компьютер ярдәмендә видеодан итлеріні алып атқаннар. Бақсаң, хужалары да бик шеберләр икән, өстәүенә бик зифа йөгерәләр. Менә қарағыз. Сау булыгыз. Ошықлар күні біздіңше, оларша Изге Валентин бәйрәмі ұзды болатынады. Шоғыштырмаша, Йоң ауыл көбірек мәктәп болалары студент ешлер үзіте. Бір йоқтан ясалма шора керек түгілді кібік. Икіншіден бір-бірің әжіл тілекілер юлау үшін тағын бір мүмкінлік болу нашар ма? Бүгін сөзі біз ұлқақта түгіл. Шулайда бұл айдан қауышып, ғойлі құру проблемаларына тоқталық. Ә, олар кескенләші. Боқсан интернет заманында ешлерге танышу үшін шартлар аз екен. Соңғы йылларда үйленушілерінің еші ұлы ғойы бара. Әлі ғойлі құрушыларының төбіліші 25 еші қадар болса, қазір орташа 29 дағына башлы көзді болалар. Торқылған ғойлер саны үйленушілерінің йортысына жете. Бұл мәселелерінің асылын Айзат Шаймарданов үйренді. Яқшыларын электрип кіне баралар қызлар. Тез-тезген электрип қалырға тұрышалар. Өз ярын әлі тапмаған Сүмбіл Хысныдиноваға енді тезден 28 еш тұлашаған мә Сүмбіл бір қоя ашықмай башында бара үш хәм ұқу. Дұрсын әйткенде өзім бек әші тәшілім, хәм ұқиым шылай ұқ, үшім үстіне де енді бір үш тән шығасында екенші үшке үйгіресің. Үшләрі де бар тұрыр ұрыны да түске бетке де келешелер, әмі ат алсаң орба керек, қатын алсаң бар да керек дегенден құрыққан сыман, Иршат та 32 ешке жетіп башлы көзді болмаған. Принцесса, принцесса, на принцесса болмасын енді ол. Шынке бік принцесса болса, оның білен ғайләні қырыға болмастыр. Бүгін Иршатның үйленірге деген фикірі де йоқ. Вақыт йоқ. Хәр вақыт іште. Ә, қойшан үйленірге жинасың? Білмеймін, қарым әлі. Яшларың танышып, үйленішілгі тілемі ол қазір табиғи хәлге өрілді дей білгішлер бірінші орында карьеры, финанс мәшәқәтләрі. Социология фәннәрі доктора Флёра Илдарханова мұны танышырға шортлары аз болу, хәм интернет білен бәйлі баңлады. Таныша алмайлар, үште қазір бік напряженны,
Иште тонышалар ебет. Укуда институтларда, университетларда. Иштен сен барыр жир кафелардан башка юк. Мене мин кишагына кіне кафеларда просто кофе кірдім ішерге. Кызлар бір пішмақтар отыралар, егітлер екінші пішмақта. Казалыз бі тонышырға бек оңай. Шулық интернетка қорап, шулық смартфонға қорап. Ершат белән Сөмбел үз мәхәббәтен һавадагы торнада көтеп торган вакытта Чаллыда яшәүче Радик Фатыхов җитди адым ясады. Мөселманнар өчен таныштыру агентлыгына килде. У меня по-другому особо не получается. Я и не хочу, как говорится. Таныштыру агентлыгы Чаллыда әле февраль башында гына ачылган, моңа ихтияҗ зур диләр. Инде дистәләгән кешеләр анкета калдыра. Мөселман кешеләренә үзара танышу, кавышу әзрәк кыйнрак үтә. Шуның өчен шул ихтиҗдан килеп чыккан. Күбрәк безнең татарлар һәм алар. Яфеш кызлар. Татарстан гына түгел, Россия Федерациясының һәм Татарстанның төп яучы димчесе Нойля Җиһаншина да таныштыру агентлыкларының нәтиҗәсе зур дип саный. Ул җитәкләгән үзәктә инде 20 ел эчендә 2 меңнән артык пар кавыш алган. Шушы анкеталарны өйрәнәбез һәм карыйбыз таләпләренә, кыяфәтләренә. Аларның статусларына таныштырган вакытта аларның кимчилекләрен дә әйтергә тырышасын. Төп проблема исә хатын-кызлар белән ир-атлар арасында психологик киртә барлыкка килүдә икән. 30% женщин 30-летнего возраста никогда не состояли в браке. 30 яшьлек хатын-кызларның 30% бер кайчан да кияүгә чыкмаган һәм аларның бүген парлары да юк. Эш шунда, күп кенә хатын-кызлар инде 20 яшьтән ир-атларга ышанычын югалта, чөнки аларга зур өмет баглыйлар. Фәннәр академиясының гаилә һәм демография үзәгендә гаилә куруны җитди өйрәнәләр. Хәзер өйләнүчеләрнең уртача яше дә картайды, ди үзәк җитәкчесе. 30%. Узган ел өйләнешкән парларның 30% 25-29 яшькә туры килә. Узган гасыр ахырында әле 5 елга иртәрәк өйләнәләр иде. Гаилә куручыларның Шелкене ябаруның төп сәбәбе гомер озынлыгы 10-15 елга артты. Шуңа да алар башта үзем өчен карьера хакында яшим ди, аннан гына гаилә турында уйлана. Әмма танышып гаилә кору бер шул вакытта аерылышучылар күп. Мәсәлән, узган ел Татарстанда 27 меңгә якын пар башлы күзе булса, 13 мең ярым гаилә аерылышкан. Беребез беребезне аңламыйбыз. Непонимание. Икенче урынга чыкты безнең измена. Квартирный вопрос, материальный. Дүртенче урынга туганнары катышканнар яш айлыгы. Нәтиҗәдә демографик үсешнең бөтенләй ят формасы барлыкка килгән. Балалар соңрак туа, ә соң туган баладан соң икенчесен, өченчесен алып кайту сирәгә йөргә дә мөмкин дип борчылалар. Бу үзгәрешләрнең нинди нәтиҗә бирүен әле 20 елдан соң гына әйтеп булачак. Айза Шаймарданов, Илшат Аюпов, Андерсен Тальсов, Альбер Шафигуллин, Яңагосыр каналы. Бу атнада Илхам Шакировка 83 яш тулды. Узар заман Илхам Шакировны планетаның иң атаклы җырчылары белән янәшә куярлар дип язган Татарстанның халык язучысы Гариф Ахунов. Һәм ул ялгышмый. Әле популярлыгының иң югары чагында ук җырчы чит илләрдә концерт куйганда аны чит ил музыкантлары шок катып тыңлый. Татар милли аһәнен саклап, җырларны төрле стильләргә яраклаштыруга гаҗәпләндерә аларны. Сәхнәдән киткәне 8 ел булса да, моңа күңелдән китмий тамашачы. Җыр текстына таләпчәнлегендә буламы хикмәт, ул башкарганнары үзеннән үзе хәтердә кала. Бер мизгилдә шахтага да алып төшә, кара урманнарда да йөртә, Әдрән диңгез ярларында ойкыта. Айгөл Бәдретдинова гаҗәеп илһам дөньясына сәфәр кылыр. Күпме карасам да карап туймыйм. Идел буе каеннарына. Алар җитәкләшү ялана як. Чыгар төсле идел ярына. Мин яратам сезне кардашларны. Хөрмәт иткән кебек яратам. Шуңа күрә сезгә башланган. Казан урамында очраган һәр икенче кеше белә бу җырны. Идел буе каеннары туган як гимнына әверелде. Шул җыры өчен аны татарның беренче рок йолдызы дип тә атадылар. Музыкаль әсәрнең башы The Doors Америка төркеменең җырына охшаш булганга. Һич тә менә әйттереп кабул итмәс идем. Эш нинди стильдә җырлауда түгел. Эш менә шушы татар аһаңын, татар моңы саклауда. Чехословакияда халыкара музыка фестивалендә ул кара урманны соло белән башкарып бөтен халыкара музыкантларны гаҗәпләндерде. Тавышы белән генә түгел, композиторлык осталыгы белән дә күп җырларын үзе яза, әмма авторлыгын танымый. Нишләп соң әйтәм, Ирхам, син авторын әйтмисең әйтәм, композитор буларак. Әй, гәрәй ди. Мин дә ялам инде дә алай.
Андай зур композитор исме алырга халык җыры дип шуны кертте менә аның ул язмасы. Гомер буе сәхнә түрендә булып та популярлык казанып яшәсә дә, ул интервьюларында бер кайчанда яшермәде. Бу үрләр аңа зур тырышлык аша килде. Бер вакытта да миңа тиз генә бирелмәде. Бары тик үрмәләшеп, тырмалашып, талашып, бик зур авырлыклар белән. Татар милли ахәңен чит ил музыкасы мотивлары белән дә байытырга тырыша ул, шул ук вакытта гармонны да яклап чыга. Бер акыллы баш әйтә: "Ярар, гармонда уйнап тормасын инде, ярар, концерт бик озынга китә фәлән тигән." Илгама битен аптырды да. Татар сәнгатендә, татар сәхнәсендә, татар эстрадасында гармон бер шагында да артык булмады. Һәм булмаячак. Һәрбер изиккә, һәрбер җөмләгә шул хәтле игътибарлы ул сүзнең кадерен белә, сүзнең мәгънәсен белә. Кар аклыга гөлгә күчкән җырлармы? Мин аны бергә кушып йырлыйм. Кара аклыга гөлгә күчкән булып китә бу. Бу бит карак булып чыга ди. Шуңа күрә сен аны үзгәртсәң иде ди. Шуннан соң мин аны кыш аклыга гөлгә күчкән дип үзгәрттем. Үзе таләпчән дә, йомшак күңелле дә. Илһам, син җырлагач, әниләр җылады бит, диләр. Шул чагында мин җир тишенә кереп китәрдәй булдым. Их, мин әйтәм, шундый зур җинаять эшләнгәнмен икән. Менә кешеләрне җырлап җылатканмын икән. Татар моңы кебек тыйнак та ул. Кирәк чакта кырыш калканда шахталарга төшкән. Арманнар кишкән, әдрәннәргә җиткән мәң анда. Әлбәттә, Илһам Шакиров дигән феномен ул мөгаен әле безнең татарда өйрәнелмәгәндер. Безнең галимнәребезнең дә бик зур бурычы менә шул феноменның бөтен эшкәлекләрен ачыклау. Халык җырын, халкыбызның моңын онытмасын, шул вакытта милләт яшәр. Гомер буе җырларын халкына багышлаган шәхес ул, ә туган көне уңаеннан аңа җырлыйлар. Ай булы булым, вай булы булым, ак иделедә таң ата. Таңнар ата, үзелә үзәк. Җырлатады. Айгөл Бәдретдинова, Мирзалишев, Игорь Романов, Рамзил Гарипов, Яңа ғасыр каналы. Бу атна шундый вакыйгалар белән истә калды. Киләсе шимбәдә очрашырбыз. Исән сау булыгыз.